облыстағы салалы колледждер сапалы маман даярлау үдерісіне кері әсерін тигізуде соңғы үш жылда 17 білім мекемесіндегі 58 мамандық пен 83 біліктіліктің лицензиясы кері қайтарылған білім саласындағы күрделі тақырыптар облыс әкімімен өткен отырыста айтылды дархан сатывалда колледждерге реформа жасау керек оң өзгеріс жасамаған басшыларды ротацияламай жұмыстан босату керек деп ашып айтты облыс әкімі аппаратының апталық мәжілісінде колледждерде білім сапасын көтеру заман талабына сай мамандар даярлау мәселесі қаралды қазіргі таңда түркістан облысындағы елу колледжде 73 мамандық бойынша 41270 студент білім алуда Тесті басқарма басшысының міндетін атқарушы жандос Маханбетовтың айтуынша соңғы жылдары облыстағы колледждердің маман даярлау бағыты өзгеріп басым бөлігі көп салалы колледжге айналған бұл маман даярлау сапасына кері әсерін тигізеді ауыл шаруашылық бағыты бойынша төрт колледжіміз бар медициналық алтау гуманитарлық педагогикалық бағытта он техникалық бағытта он бес және көп салалы мамандар даярлау бағытында он бес колледж ескеретін жағдай соңғы жылдарда біздің облыста колледждердің басым бөлігі көп салалы колледждерге айналып отыр бұл ә, сапалы маман даярлау ә, мәселесіне кері кер әсерін тигізуде аталған колледждер бойынша нақты бағыты айқындалмаған деп есептеп отыр түркістан облысының білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаментімен соңғы үш жылда 17 жеті колледждегі елу сегіз мамандық пен сексен біліктіліктің лицензиясы кері қайтарылды бұлар үш жылдан бері мүлде маман даярламаған және де қазіргі таңда бірқатар жақын орналасқан колледждерде 23 мамандық қайталанатындығы байқалып отыр мемлекеттік екі колледждің директоры ротацияланған болатын биылғы жылдан бастап барлық колледж директор... директорларын аттестациядан өткізуді біз жоспарға қойып отырмыз дархан сатыбалды колледждердің жұмысын жақсарту бағытына тоқталды шетелге тәжірибе алмасуға барған ұстаздар өз білгендерін үйретсін әр сапар нақты нәтижеге жетелеуі керек деп салалық және кәсіптік білім беретін колледждерге тапсырма берді ротациялау бойынша бағана айттым ешқандай ротация болмайды егер де бір жерде дұрыс көрсеткіш бере алмаған болса ондай ондай директорлерді босатыңыздар колледждердің бір реформа жасау керек қой бағытын өзгертіп бізге қазір қажетті мамандарды дайындайтын сондай жағдай жеткізу керекпіз ол үшін ана колледждің директорынен бастап сол жерде анау преподавательский состав бар солардың бірін дұрыстау керек немесе біреулерге беріңіздер тек қана мынау ә, біз өзіміздің кәсіпкерлерді қарап отырмыз ғой ал сіздер қарасаңыздаршы ана не кәсіпкерлерді холдингтерге тағы басқаларға беруге мүмкін Инженер жағынан IT мына айти мамандығы жағынан нефтяниктер дайындайтындегнен бастап бәрін қарап шығыңыздар облыс әкімі колледждерде заман талабына сай 10 мамандық ашу жөнде тапсырма берген болатын осыған байланысты өңірдегі колледждерде жаңа мамандықтар ашу жұмыстары жүріп жатыр айта кетейік қазіргі таңда жалпы мемлекеттік тапсырыс аясында білім алушылар саны 29.102 студент биылғы оқу жылында мемлекеттік тапсырыспен 15344 студент қабылданып тапсырма толығымен орындалды осы уақытқа дейін өңірдегі колледждер өз мамандарын өзбекстан түркия оңтүстік корея мемлекеттерінде арнайы оқытудан өткізсе 2024-2025 жылдары басқарма тарапынан колледж қызметкелерін қытай түркия және германияға тәжірибе алмасу үшін сапарға жіберу жоспарланып отыр Арайлы әбсағат бекзат Миятпек айғақ қоғамдық телернасының жаңалықтар қызметі